Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Өткен сабақтың нәтижесі бойынша сіздер сәйкестендіру өтті деп ойлаймын. Сәйкестендіру өтсеңіздер, қайтадан биржаның мобильдік қосымшасына қосылсаңыздар болады. Соны менде басты бетте тұр. Профильді басамыз. Профильде идентификейшн деген бар. Соны бассақ, инвестор сізде жасыл жанып тұру керек. Егер өткен болсаңыз, егер өтпеген болсаңыз, қате болса, мынау қайта сәйкестендіру басу арқылы қайтадан өту керек. Егер осыны өтіп болсаңыз, онда бүгінгі сабақта осы биржаға өзіміздің теңгерімізді банк қосымшасы арқылы толтыратын боламыз. Теңгерімді Центр кредит банкінің қосымшасы арқылы толтыратын боламыз. Мынау басты бет қосымшаның. Соның егер оң жақ төмен жағында сервис батырмасын бассақ, осы жерде қызметтер түрі шығады. Сонда мына оң жақта емес, сол жақта төменгі мына криптовалюта деген батырманы басамыз. Осындай шығады. Соны әрі қарай осылай бассақ, жоғарғы жағында көресіздер, екі биржа тұр, Bybit және ATX. Bybitте әзірше мынау қосылмаған, ал ATX менде қосылған. Егер сіздер ATX биржасында сәйкестендіру өткен болсаңыз, сізде осы ATX-тің астында мына толықтыру және ақша алу батырмалары қолжетімді болады. Енді бізге қазір толықтыру керек. Ол үшін сол батырманы басамыз. Мына жерде қажетті соманы жазу керек. Мысалы, мен 10.000 теңгеге толтырып көрейін. 10.000 теңге. Содан кейін жерде қай шоттан толтырасыздар. Мысалы, мен өзімнің картаны таңдадым. Соның астында жалғастыру деген батырманы басасыз. Телефоныңызға SMS-пен код келеді. Соны енгіземіз. Әмиян толтырылды дейді. Әмиянға оралу. Мына жерден бірден көруге де олар. Көрдіңіз бе? Мынау сіздің ATX биржасындағы теңге әмиянында ақша. Жаңа 1 теңге болған, енді 10.001 теңге болды. Енді қазір ATX биржасына қосылып, сол жерден осы теңгеге USDT мынандай. Былайша айтқанда сандық доллар деп атауға болады. USDT, тизер USDT-ді сатып алатын боламыз. ATX биржасының қосымшасына көштім. Енді мына жерде мен жасырып қойғанмын. Көрсетуге болады. Жасырып тұрса. Ол үшін міне көрінетін теңгерім дегенді былай оңға қарай жүгірту керек. Сол кезде көрсетеді. Мына менде теңге. Әлі жаңармапты. Жоқ, жаңарыпты. 10.001 теңге көрсетеді. Тарихы салым жасалды. Бүгін сағат 6:35. Енді осыған USDT сатып алу үшін мына жерде сол жақта ең бірінші батырмаға барамыз. Осы жерден KZT деген шоттардан USDT KZT шобын таңдаймыз. Осы жерде астыңғы жақта, сол жақта тапсырыстар кітабы дейді. Книга покупок дейді. Оң жақтағы ұсыныстар. Мысалы, сатуға 485-9-дан ұсыныс бар екен. Алушылар 485-ден алғысы келеді.
Сіз әрине нарықтың бағасымен алғыңыз келсе, бірден осындай бағамен алуыңызға болады. Қазір бір доллар, бір USD көлемінде осы нарық бағасымен алып көрейік. Ол үшін сатып алу дейміз. Содан кейін сатып алудан жоғары жақтан нарық бағасы. Немесе былай істесек те болады, лимит тұра берсін. Мына жерде баға дегенде қандай баға еді? 485.9. 485.9 бір USD алайын. Сатып алу қанша теңге кетеді? Комиссиямен қосқанда барлығымен 486-82 теңге бір USD сатып алу үшін кетеді. Сатып алу тапсырыс сәтті жасалды. Теңгенің тарихы өзгеру керек. Көрейік, 9.000 болып қалды. Жерде тек қана салымдар мен шығарылған ал транзакциялар жерде көрсетеді. Тапсырыстар, саудалар. Осы жерден көрсек болады. Біз 1 долларды 485.9 курсымен сатып алдық. Мен бұлай тез болу үшін нарықтық бағамен сатып алдым. Әдетте асықпай сатып алуға болады. Мысалы, мына ең жоғарғы сұраныс 485. 481-ден мысалы қойсақ болады. Біреуге егер тезірек сату керек болса, бізге сол бағамен сатады. Ол үшін сатып алу дейміз. Бағаға 481 деп қояйық. Мына жерге мысалы 10 доллар, 10 USD сатып алуым керек. Сатып алу. Мына жерге мені ашық тапсырыс ретінде түседі. Мына кітаптан да көруімізге болады. Сол жақтағы сұраныстардың үстіңгі жағында 481-ден 10 доллар сатып алуға тұр. Және мына тапсырыстар кітабында да ашық тапсырыстар осы жерде тұрады. Сол осылай біз сатып аламыз. Бүгінгі сабақта әзірше USD сатып алайық. Содан кейін келесі сабақта сол USD мен басқа да криптовалюталар сатып алуды қарастыратын боламыз. Görüşürüz.